Ал Павлодарда Ерлан Арын президент Нұрсұлтан Назарбаевқа мақтана көрсеткен кардохирургиялық орталықты салып жатқан 150-ге жуық жұмысшы жалақысыз қалған. Жалпы құны 7 миллиард теңге тұратын орталықтың бүгінде құрылысшыларға берешек қаржысының көлемі 200 миллион теңгеге жеткен. Жоғары білімді құрылысшы 26 жастағы Илья Чепизубов пәтер алған несиен өтеу үшін үш жерде жұмыс істеуге мәжбүр. Банк алдындағы берешегін қайтарамын деп қарызға да белшесінен батыпты. Өйткені екі жерден алатын азын-аулақ жалақысы отбасын асыраудан аспайды. Ал негізгі жұмыс орны болып саналатын кардиохирургиялық орталықтың құрылысы үшін азамат ақы алып көрмеген. Мне остались должны полмиллиона, около полмиллиона. Мы работали. Нас просили, чтобы сдать объект вовремя. Мы выходили и с переработкой работали до 12 часов ночи. А деньги обещанные не выплатили. Тіпті медициналық мекеме ұжымы 2012 жылы орталықтың ашылу салтанатына мемлекет басшысын шақырған. Бас мердігер компания Астанадан болғанымен, әктеу жұмыстарымен жеті бірдей қосалқы мердігер ұйым айналысқан. Сұрақ сол ғимарат ресми түрде ашылған сәттің өзінде жұмыстың 15% аяқталмаған. Подрядчикмен договорға отырды да, ақшамыз жоқ деп, өзінің күшімен, өзінің адамдарымен, өзінің ақшаларымен осы объекті бітіріп беріңдер деп. Соған келіспін еткеннен кейін, Минздравтың ответ секретарі Мусинов Серік Баларахымханович қолдап айтты. Без гарант уламс. Счет гарантии, как может давать, вот даже с юридической стороны, существует генеральный подрядчик, существует заказчик. Взаимоотношения между, значит, Минздрав заключил договор с генеральным подрядчиком, в данном случае Жанна Курлыс, а те, в свою очередь, заключают договор с субподрядной организацией. Все карнизы обшивались, а тоже нашим. Вот этот центральный вход тоже делало наше предприятие. Әктеу жұмыстарына айтар уәждер жоқ екен жеткізген қосалқы мердігер компания өкілдері министрліктің бас мердігерге ақын әлде қашан төлеп қойғанын айтады. Өкініштісі сол, бұған дейін жұмысшылардың құзырлы органдарға жазған арыз шағымдары әлгінге дейін жауапсыз келеді. Лимара Салих, Илья Рубин, Марат Тимуров, Информбюро, Павлодар.